Kim like basadı, Kuday Tağala o like basqan sawsağına qut bereke bersin. Endi like basmagandar tiştin aytpay koyam, özlerin bilindir. Bizge orustun oyran bolganı, Kıtaydın kırgın bolganı gerek. Orus 30'a, Kıtay 40'a jık gelip ketse, bizdin kökten tilegenimizdin jerden berilgeni degen sol. Endişe, kalın elim, kazağım, mınau әлемдік үлкен геосаясатта не болып жатқандығын үнемі жіті бақылап қарап отырасыздар. Я көп жүр тойлап жүр. Мынау Тоқаев егер Ресей жеңіле түсетіндей болса, Тоқаев қайтадан Америка мен Батыспен одақтаса қалады, ол өте айлакер дипломат дейді. Жоқ. Тоқаев ондай бола алмайды. Сіз білесіз ба? Балық аспанда құс болып ұша ала ма? Жоқ. Tulpar baskan yolda esek basalama? Jok. Tokayıp'tın tabiqatı solay. Tokayıp ol diktator, ol kanışer, ol eşkaşan bir tävilsiz memlekettin halıq saylagan başçısı siyaqtı bolıp, özünün memlekettik strategiyalık bağıtın jağdayğa qarap özgört alatınday, nemese memlekettin müttesine qaray oturup özgört alatınday mümkündükke iye emes. Tokayıp Putin'nin таңбалы құлақ кесті құлы. Ол Путинмен бірге өлуге дайын. Ол Путин өл деген күні өліп, тіріл деген күні тірілуге дайын. Оның құдайы Путин. Ол ешқашан Путин әлсірегенде жеңіліп бара жатқанда халық сайлаған елдердегі, ел сайлаған, жұрт сайлаған әділ басшылар ұқсап батысқа жақындай алмайды. Себебі батысқа жақындаса, оның күні кеше қаңтарда қанды қырғында екі қолының қанған болғаны сұралады. Егер батысқа жақындаса, батыс оны біртіндеп халқына демократия бер деп оны қыспақ қала бастайды. Батыспен одақ болып өзінің тағын қорғай алмайтынын анық білгендіктен ол Путинмен одақ болып отыр. Тоқаевтың қасиеті солай. Шошқа ешқашан періште бола алмайды. Шошқа аққумен дос бола алмайды. Демократиялық елдермен диктаторлар ешқашан одақ бола алмайды. Олардың одақтастығы бір мезет бір саяси ұпай үшін болса да ешқашан ұзаққа бармайды. Ал демократиялық елдермен одақ болған диктаторлардың ең соңында одан бет бұратын себебі де сол. Путин қорқытпаса да үркітпесе де Тоқаевтың Путинге барып жалбарынып жанымды сақта деп жалынатыны табиғи. Ендеше Тоқаевтан тым жақсы үміт күтпей-ақ қойыңыздар. Ол Ресей империясы күйреген күні күйрейтін қуыршақ билік. Қазіргі Қазақстан тәуелсіз ел емес. Қазіргі Қазақстан Ресейдің боданы. Анығында шын мәнінде біз 2009 жылы жазған кітабымызда жазып кеткеніміздей Қазақстан жартылай тәуелсіз, жартылай бодан ел. Біз жартылай тәуелсіз, жартылай бодандықта жасап жатқан бишара халықпыз. Өзіміздің бодан екендігімізді мойындамай, жалған мақтанның елесінде жарты ғасырға жуық уақытымызды өткізіп алғанымыз ол ашты шындық. Ендеше қалың елім, қазағым, дайын болайық. Біз қанды қаңтарды қайталауға дайын болуымыз керек. Ол Путин өлген күн, Ресейдің ыдыраған күні. Сол күні дүрк көтеріліп, билікті қолымызға алып қалайық. Әйтпесе жыланды үшкертсе де кесірткілік деген өлгелі жат. Мына Тоқаев тағы бір қандыға сап қырғын жасап кетеді. Өлгелі жатып көр аузында жанталасып қазаққа өзінің зиянын максимал деңгейде тигізіп кетуінің алдын алу үшін бұл сұмырайларды сол сәтте орнына қою керекпіз. Түрмедегі нақақ сотталған жүз неше мың қазақты бостандыққа шығарып мынау қазіргі биліктегі ұры қары қарақшыларды түрмеге тығуымыз керек. Тәртіп осылай болады. Ал кешелі бері біздің алдын күнгі лекциямызға байланысты көп жұрт қайтадан хабарласып жүр. Біздің біраз дін айтып кеткеніміз дінде жүрген біраз азаматтарымызға басқаша әсер қылыпты. Иә, Мұса пайғамбар патша, жауыз патша, диктатор тиран Перғауынға қарсы күресті. Иә, Иса пайғамбар Рим империясына қарсы күресті. Ал біздің пайғамбарымыз Мұхаммед пайғамбар саллаллаху алейхи ва салам Меккенің билеушілеріне қарсы күресті. Біздің айтқанымыз шындық. Тарихты қарасаңыз осылай жазады. Ендеше бұл үш пайғамбардың үшеуі де
бийликке каршы күрөшкөн оппозиционер экен. Олар такта алайын деп, бийликке кол жеткизейин деп күрөшкөн жок. Олар жаратуучунун акыйкатын жеткизейин деп, жер бетинде адилдик орнотайын деп күрөштү. Эндеше күрөш адилет үчүн, акыйкат үчүн. Көп адамдар мына бийликти отан мен мемлекет менен шатыштырып алат. Мемлекет мәңгілік. Қазақ мемлекеті мәңгілік. Қазақ халқы мәңгілік. Аспан алақандай, жер тебінгідей кезден қазақ халқы бар болса, қазақ халқы мемлекеттілігінен айырылып қалған кез тым аз. Біздің бодандықтағы өткен кезіміз тек соңғы 2 ғасыр ғана. Біз қазақ халқы мемлекет құрып, өркениеттерді жаратып және таратып, Еуразияны ат тұяғымен таптап, мемлекеттік құрылымдарды жасақтап, көшпенділердің таң ғажайып өркениетін орнатқан халықпыз. Біз ешқашан жойылмаймыз. Біз заман, ақыр, жер, тақыр болғанға дейін қазақ болып қаламыз. Бірақ билік кетеді. Билік кетеді. Билік уақыттық, ал қазақ мәңгілік. Әрине, Алланың рақымымен. Ендеше сіздерге айтатынымыз, билікке қарсы тұруды ұлтқа қарсы тұру деп қате ойламаңыздар. Ұлт бөлік, билік бөлік. Билікте дәл қазір өңкей ұрығарлар, қарақшылар, сатқындар, кезінде бізді отарлап алған жаулаушы, басқыншы, отаршы, орыстың құлдары отыр. Біз осы орыс құл сұмырайларды орнынан кетіріп, шынайы қазақ үшін жұмыс жасайтын ұлтшылдарды билікке әкелгенде, либерал демократтарды билікке әкелгенде, әділ заң жүйесін орнатқан кезде, Қазақстанда коррупцияны, бюрократияны жойған кезде, тәуелсіз сот жүйесін жасақтаған кезде, үш билікті біріне бірін тәуелсіз орнатқан кезде, батыстық демократиялық құрылымды орнатқан кезде, қазақ бақытты өмір сүретін болады. Аман сау болыңыздар, құрметпен Серік Жан Біләшұлы.